boyunca kanıtlarım yanı salak. Avgeniya sporçularda kıskanlı sınavdan sınavı. Birinci, kuruluşlarla şovyan yarısına veririz. Şahsı şirketiyle boyu ucu şirketliğe santimetre salak. Havalısın yıkayıyla ucu sayıları sporçularla ödülüyle. Құрметті ханымдар мен мырзалар, қызыл бұрыштағы жауынгерді таныстырып өтейін. Жақсы жүргізді. Мерген клубының өкілі Атырау, Қазақстан, Азамат Шаман. Мені мұндай атты жайды сұр топтан кейін шығын. Жорса шыңген тәкілетіңіз дамын болсын. Мұтты ғой, команда сұрыс. Құштарыңызға. Не, алғашқы жекпе-жегіміз осымен басталды. Енді қазір ортада төреші Әскербекұлы. Первый поединок, первый раунд начинается. Кездесудің жобасы 5 минуттен 3 раунд. И нашего казахстанского файтера. Немного соперники из Кыргызстана. Он представитель города Ош. Прозвище Оптимус, возраст 22 года, вес 63. Вес бойца 1,72 м. Профрекорд данного бойца 4 победы, 1 поражение. Достижение в спорте, кандидат мастера спорта по ушу санда. Чемпион Кыргызстана по ушу санда. Сонымен қатар не жекпе-жек басталды. Екі жақта оңқай стойкада, оң жақты стойкада ұстап алған. Әрине, екеуі де аңдып бағуды. Десек те, біздің Азамат бауырымыз оңсыз екі соққысын өткізді. Жекпе-жек басталды. Жалпы негізгі шабуыл біздің Азамат Шаман бауырымызда. Шаман. Біздер қазір жекпе-жектің 3-ші минуты басталып кетті. Әлі ешқандай тартысты еш нәрсе көріп отырған жоқпыз, бірақ Азамат Шаман тек қана шабуылды алға қарай жүріп жүр. Екеуі де аңды басуда. Қырғыздық жауынгер кішкене тәжірибелі. Біздің Азамат Шаманға қарағанда Азаматтың алғашқы жекпе-жегі, бірақ оған қарамастан алға қарай шабуыл жасап жүр. Қырғыздық Бекмырза ұлы жинақы өзінің несі негізгі тактикасы күтіп алу. Немного хочу представить вам бойца из Казахстана, Шамана Азамат Саматұлы. Он представляет клуб Мерген Файт из города Атырау. Возраст 25 лет. 62 метр 8 с ростом, на 8 сантиметров повыше. Ну, боец из Казахстана. Но он является кандидатом в мастера спорта по ММА. Это его профессиональный дебют. Пока на равных бойцы. На равных пропустил один удар. Боец из Казахстана. Публика радостно приветствует местного бойца. Добрые действия. Қырғызстаннан келген жауынгерді өзінің Ош қаласының тұрғыны екен, сол Ош қаласында бірнеше дүркін жекпе-жектерде, яғни рекордта кірмейтін жекпе-жектерде чемпион болған. Жалпы аты жер жарып тұрғанмен, бірақ ондай қатты қазақтың Азамат Тай батырына әлі
жойқын еш нәрсе көрсетіп жатқан жоқ. Біздің азамат енді білесіздер, аяқ астынан қарсыласы жоқ болып қалғаннан кейін бар осы жекпе-жекті қабылдады. 2 апта бұрын кеш қабылдады десек те аңдыпағуда. Оқ дей, мінекі, мінекі осындай соққылардан сақ болуымыз керек. Біздің қырғыз бауырымыз тек аңдып ұрып Азаматшаман шабуыл жасап алға жүре бергенмен қол аяғын көп жұмыс жасамай жатыр. Көп жұмыс жасамай. Оқ дейді. Әне кәнек. Опа, әне. Осы жерде осы бір мүмкіндікті пайдаланып кетсе. Жақсы бір соққы сөтті. Оны әне қылғындыру. Қылғындыру әдісін пайдаланды. Аяқты аяғы қисық салып қойды, аяғын қисық қойды. Ора, әлі де кеш емес. Азамат. Равшанбек Бекмұрза ұлы жақсы қорғануда. Жақсы қорғанып тұр. Итак, теперь наши бойцы партере. Спортсмен из Казахстана находится внизу, боец из Казахстана, соответственно, сверху. Это первый раунд окончен. Вахат. Бірінші раунд қорытындысы бойынша тең дәрежеде ойлаймын. Тең дәрежеде, ешқандай көп нәрсе жасалған жоқ. Бір-бірін аңдып соңғы уақытта, соңғы секундтар қалған сәтте ғана бір кішкене негізгі тәсілдеріне қарай көшкісі келді, бірақ онымен оп, мінекі әдемі соққысы Азамат Шыманның берген. Бірақ енді сол сәтті пайдаланып Равшанбек Бекмұрза ұлы аяққа крутасын жасаған болатын, бірақ оны мойны қалып қойды. Қолы ұзын, аяғы ұзын. Азамат Шыман сол ұзындықтарды пайдалана білсе, иншалла жеңіске жетеді деп ойлаймыз. Екінші раунд басталды. Екінші раунд басталды. Қарсыластар бір-бірін енді жасау керек. Осы мінекі алға шығатын сәт. Яғни бірінші шаршадағы адам енді бірінші раунд қорытындысы кімге берілгені белгісіз болғаннан кейін екінші раундты өзіне алу үшін екі жақта жақсы жұмыс жасау керек деп есептеймін. Итак, начался второй раунд. По итогам первого раунда, думаю, ничья. Должны теперь показать бойцы, кто сильнее. Азамат Шыману 8 сантиметров роста, размах рук побольше. На дистанции держать. Вот. Хороший обмен. Басын артқа тартып ұру керек еді. Басын артқа тек қана мына қырғыздық Бекмұрза бауырымыз тек күтіп алып отыр, оны сол сәтті пайдалана білу керек те. Азамат Шыман пайдалана білсе, яғни алға қарай ентілеп барып кейін басын тартып тұрып ұратын болса жақсы соққы береді деген ойдамын. Міне осы кезде жалпы Азамат Шаман туралы айтатын болсақ, ол Мерген клубына, Мергенде білесіздер, Абылай Төлеш осы NFC-дің 62-дегі алтын белбеу иегері, бапкері де Абылай Төлеш болу керек. Себебі Мерген клубының осы негізгі жаттықтырушысы
Kazak'tın batır balası Ablay Türüş deyken bağırmış. Şimdi ol Azamat Şıman eğer sol tecrübeli Azamat'tan təlim terbiye alğan bala olatın bolsa bunun negizinde uyatı kaldırmalı gerek deyip olayım deyken ol endi benim oyum desek de endi kaz şarşalan görsed kimden mıqtı eken. Şimdi ikinci round Kara Otsan Oş kalasından gelgen Kırgız bağırımız Bekmırza ulu alğa qara jürdi. Şabuulda jäne soqqularda kişigirim karşılasına qaraganda Azamatka qaraganda däl tiyip ketip jatır. Azamat jumış jasoo kerek, jumış jasoo kerek, jumış jasoo kerek. Первый раунд прошел в разведке, второй раунд открыто. Бойцы не стесняясь зарубаются. Уже поинтереснее. Каждый друг друга силу удара прочувствовал. Теперь вроде открытая рубка. Открытая рубка. Вот. Неге кыргызды көрүп турсуздар тек гана аңдып-аңдып колун сүлтеп тур. Анеки оң кол менен урган капталда урган соккусу дал жерде окту. Кыргыз Азамат, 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 Азамат козголу керек, жумшуса керек, кол аяктарды жумшусату керек. Азыр ух кауптуу кауптуу ушундай соккуларды абага карматып жүрсөң сен шашып мен астынан оо соңгу соңгу секундтар жүрүп жатыр. Бирок кыргыздын кичкене басындагы басымдылыгы болмаса булай эч нерсе жасаган жок. Жибермөө керек, жибермөө керек. Буларда эмнеге лау эркин чыгып жүр. Бекмырза уулу эмин эркин тепкиси келсе тигип, уруусу келсе уруп. Şimdi sonu Azamat sonun işisini kaytarı görüyor bende. Jo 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 kutu ol. Ну вот и закончился второй раунд. Менин оюмча экинчи раунд кортундусу Бекмырза уулу деп ойлойм. Десек де ол энди дал солай деген сөз эмес. Десек көрүнүштөр көзқарасының төрешілерінің шешімін оны өздері біледі. Мен өз ойымды айтып отырмын, бірақ енді менің көзқарасым бойынша қырғыздық бауырымыз екінші раунд кішкене шаршап қалды. Енді үшінші раунд біздің Азамат Шаман жұмысшыса өз пайдасына шешу керек. Вот и закончился второй раунд. По итогам второго раунда скорее всего кыргызский боец нанес большее точное количество ударов, но есть третий раунд. Будем ждать от Азамата. Азамат Шыман енді осы жерде бір азаматшылығын көрсетіп жіберсе жақсы болар еді иншалла. Енді ол жалпы шаршы алаңға шығу да оңай нәрсе емес. Ол жалпы шаршы алаңның ішінде жекпе-жек тұру ол нағыз ер азаматтардың ісі. Біз Азамат Шыман бауырымыз қолынан келетіні көп екеніне сендіміз. Әлі де өзінің көреміз қазір. Үшінші раунд басталады. Үшінші раундта Азамат Шыман алғашқы рет деген ойдамыз. Десек те Бекмырза оңай шағалады, жаңғағы емес тәжірибелі қарсыласына қарағанда. Не үшінші раунд басталды, басталып кетті, алға қарай жүрді Азамат Шыман.
Мінекі. Ел жұрт халық қолдап жатыр осы жалпы. Опа, ох ты. Мінекі осы нәрседен сақ бол деп өзім. Мағадан бір айтқан шоған жоқ. Ой, қылғындыру әдісіне түсіп қалды. Шықты. Тәжірибе. Ай. Опа. Бек Мұрза ол үстіне шай қасып алды. Тәжірибенің мінекі осындай да бір тек қана қолын қайырам деген жоқ. Жаңа бір байқасаңыздар қылғындыруды алды, қолын қайырды, содан кейін үстіне шығып алды. И вот бойцы начали активно вести третий раунд. Ну, боец из Казахстана Азамат пропустил удар. Затем кыргызский файтер зашел в маунт. Сейчас вот опять залез в маунт. Клетки. Потащил к сетке. Да, рефери обозначает нарушение. Держаться за клетку. Теперь полный маунт. Азамату надо выходить, а не то это. Для него плохо все закончится. Азамат өзіне шығатын мүмкіндіктердің бәрін іздеп, баршасын іздеп жатыр десек те. Опа, міне шықты. Осы сәтті пайдалан. Айнал дейміз ол, бірақ біз де істеп отырған ол жоқ. Тұрып кет. Мінекей тұр. Негізгі қауіпті жағдайдан Азамат тәжірибемен құтылды. Жақсы құтылды десек те болады. Енді қазір көреміз. Да. Қырғыз енді тәжірибесін көрсетті, тәжірибесінің көп екендігін. Опа, мінекі. Осы кезде осындай сәтті пайдалану керек. Шаршады қырғыз. Басып. Бірақ енді Азаматында алғаш жекпе-жегі болғаннан кейін онда да шаршады, бірақ білдіргісі келмеді. Ай, болмады. Мына қырғыз өзінің тәжірибесінің көп екендігін көрсетіп тұр. Азаматта да бар күші, жаңағы бір шығуға сарқып болғандай. Мінекі қазір сеткіге қарай алып барып. Азамату надо пользоваться длиной своих конечностей, выходить с этого положения. Вот. Кыргызский файтер пытается оттащить его к сетке, чтобы ограничить в движении. Ну, на данный момент в полном маунте находится. Добивает. Құрметті көрермендер, сонымен қатар Найза ТВ телеарнасына, YouTube арнасына да қосылыңыздар. Онда қазір барлық карттары болады, территория. Бізде Найза ТВ-да толықтай картты көрсетеміз. Бүгінгі басындағы жекпе-жектен бастап соңына дейін жаңағы алты белбеуге төрелетін тағы екі жекпе-жегіміз болады. Найза ТВ YouTube арнасына қосылып, соны тамашалаңыздар. Қазақтың батыр балдарына жанкүйер қолдау білдірейік бірге. Уақыт та аяқталды. Стоп! Вот и закончился третий раунд. В атаке кыргызский файтер.
Әрине, бұл жекпе-жек аяқталды. Енді өздерің көргендей, біздің азамат Шыман бауырымыз бар қолынан келетін өнерді көрсетті десек те, ол азаматқа да ренжуге ешқандай құқығымыз жоқ. Аз уақыттың ішінде мен шығам деп жаңа негізгі қарсыласы қолын ауыртып алуына байланысты бұл стриф, яғни болмайтын жекпе-жек болайын деп жатқан кезде Азамат Шыман бауырымыз осы жекпе-жекті қабылдап, өзінің бар қолынан келетін тәсілін, айласын жасап көрді. Десек те қырғыз бауырымыз өзінің тәжірибесінің себепші болуымен жеңіске жеткен сияқты. Менің ойым ол, енді қазір төрешілер қалай шешім қабылдайтынын көреміз. Десек те, бірақ бір табан жеңіске жақын қырғыз. Кыргызский файтер в данном поединке лучше.